Assalamu alaikum, kurmetli körermen, efirde bolmuz. Koronavirus osu indetten däl hazır kül älemge kaup dönüp tur. Soñgu malumetler boyunca koronavirus 118 memleketke tarap ülgörüptü. Endi osıgan baylanıstı küllü jurt şegaraların jaup karantin jariyalap barınça osu ağıruğa karşı amal hareketlerin jasabağı jaktır. Ökünüşke qaray bul indettin qarqını basılar emes. Olay bolsa biz bugün osu xabarımızğa gelgen mamandarımızdın türlü resmi uyumdardın ökülderinden osu indetke qarşı qanday qıymıl hareket jasaymız degen kengesterin tıngdasaq. Aldımen ekranğa nazar aularaq. Korona вирусқа мындай атау пішініне қарай берілген. Өйткені ғалымдар адам ағзасындағы ауру тудыратын микробты микроскоппен қарағанда кәдімгі тәжге ұқсатыпты. Кейбір деректерге сүйенсек, бұл алғаш 1965 жылы тіркелген ауру. Содан бері адамзат баласы тәж вирусының 6 түрін бастан өткерген. Биыл Қытайдан шыққаны 7-ші түрі. Айта кетейік, эпидемия ошағы Қытай Халық Республикасының Хубей аймағы. Дәрігерлердің айтуынша, вирус тымауға өте ұқсас. Асқынған кезде өкпені қабындырып, тыныс алу жолдарын зақымдап, арты қайғылы жағдаймен аяқталуда. Бұған дейінгілерінен аса қауіпті. Мұны Гарвард университеті профессорлары мәлімдеді. Зерттеулерінше коронавирустың жұқпалылығы бұрынғы SARS вирусынан әлде қайда жоғары. Бірінші, бұл ауру кәдімгі грипп, ОРВИ ауру сияқты басталады. Қытай ғалымдарының жүргізген мәліметтері бойынша, ғылыми зерттеулері бойынша 98% 98% ауырған науқастардың барлығында температура өте жоғары болып анықталып отыр. Вирус басталған Қытайда коронавирус жұқтырғандар мен қайтыс болғандар саны азайғанымен Европада індет деңдеп барады. Әлем елдеріндегі эпидемиологиялық ахуал сәт сайын өзгеруде. Дүниежүзі бойынша 120 мемлекетте 45274 адам коронавирустық инфекция жұқтырып, 1457 науқас қайтыс болған. Инфекция жұқтырғандар саны күн сайын 18.7%-ға, өлім-жітім 3.2%-ға артып отыр. Эпидемиологиялық ахуалдың ушығуына байланысты Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирусты пандемия деп жариялады. Қазір осы проблема әлемде нөмір бірінші проблема болып тұр. Ал енді Жетісу телеарнасының осы болмыс ток-шоуы бір айдыңға жетер-жетпес уақытта екінші рет осы тақырыпқа айланып келіп отырмыз. Неге? Өйткені жаңа ғана өздеріңіз естідіңіздер, Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл коронавирус сырқатын пандемия деп жариялапты. Ал енді сол пандемия деген сөз не дегенді көптеген көрерменіміз әлде болса білмейтін шығар. Сондықтан біз алдымен осы мәселеден бастасақ. Біздің студиямызға бүгін осы облыстық бас санитар дәрігеріміз Қайрат Баймұхамбет мырза келіп отыр. Алдымен көрермендерімізге, осында отырған қонақтарымызға жаңағы коронавирусты пандемия деп жариялапты деп айтып отырмыз ғой. Соны түсіндіріп берсеңіз, не ол пандемия деген? Жақсы. Енді бүгінгі күні дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша 118 мың азамат жәнегі коронавирус инфекциясын жұқтырып, оның 4200-і өліммен аяқталды. Жәнегі оның таралу географиясы да күннен күнге көбейіп бара жатыр. 120 мемлекетте қазір осы инфекция. 120 мемлекет. Хабарымызды бастағанша 120 мемлекет. Сағат сайын жәнегі деректер өзгеріп тұрады. Соған байланысты және дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл вирусты пандемия, коронавирустың пандемиясы деп жариялады. Өйткені және инфекциядан артықшылығы көлемі мөлшері, таратылу мөлшеріне масштабына байланысты. Сол бойынша пандемия. Енді тағы да бір қысқаша түсіндіруге кететін болсақ,
Әдетте бір өңірдің ішінде, я болмаса бір мемлекеттің ішінде таралып жатқан ауруға эпидемия деген түсініктеме беріледі. Ал енді сол мемлекеттен сыртқа, өзге де көрші мемлекеттерге, жалпы әлемге тарай басталған кезде оған пандемия деген түсінік береді екен. Яғни бұл асқынған түрі болып есептелінеді ғой. Таралуы. Иә, демек пандемия деп жарияланғаннан кейін ол бүкіл әлемге қауіп төндіріп тұр деген сөз. Енді тарихқа үңілетін болсақ, жалпы адамзат баласының енді мынау тарихта тіркелген осы пандемия бір кезеңдері жаңағы ғасырдың басында, 20-ші ғасырдың басында жаңағы испан ауруы болып дейді, одан кейіннен мынау 50-ші жылдары тағы да H1N2 деген бір тұмаудың түрі болған екен. Иә, одан кейін осы мына 2009 ба? 2003 сол кезде жаңағы шошқа тұмауы деген ол да бір үлкен бір індет болды. Енді арада бірнеше жыл салып басында бір Қытай мемлекетінде ғана болып еді. Енді мінекей өзіңіз айтып отырғандай күллі әлемге тарап үлгерді. Енді не істемек керек? Мінекей барлығының осында отырған қонақтарымыздың да жалпы кез келген азаматтың көкейінде тұрған сұрақ сол. Осы жағдайға байланысты мемлекет басшысы өзі бақылауда ұстап отырып бұл жағдайды. Үкімет басшысы күнделікті бақылауда ұстап отыр. Бүгін қазір 17 сағатта тағы бір штаб болады. Енді мүдделі органдардың бәрі, және міне медицина қызметкерлері, біздің санитарлық дәрігерлер, эпидемиологтар, және шекара қызметкерлері, және кедендегі күні түні жұмыс жасап жатыр қазір. Бәр және аурудың алдын алу шаралары түгелімен жасалып жатыр. Соның арқасында бүгін біздің елімізде, соның ішінде біздің Алматы облысында коронавирусқа шалдыққан ауру жоқ. Бүгін кешенді жоспар болмай қойсын. Иә, болмай қойсын. Ал енді республиканы енді былай да біліп жатырмыз ғой. Мынау әсіресе Қытаймен шекаралас жатқан біз мына Алматы облысы біздің өңірдің халқын көп алаңдатады. Бұндай үйткені қатынас көп бізде, иә, бәленбай шақырым шекарамыз бар, қаншама бекеттеріміз бар, өткен хабарымызда да айтқанбыз, әлі де болса соны тағы да білгіміз келіп отыр. Қалай болды енді, бір айдың ішінде жарақтандырылды ма, ол жерге мысалға қажетті жаңағы құрылғылар, сосын жаңағы жатын орындар, жаңағы бір ауру анықтала қалса бірден сол жерде қолданылатын шараға дайынбыз ба біз? Енді ол бойынша айта кетейік, мына қаңтар айының басынан басталған нәрсе бұл. Сол кезде біз осы облыстан облыс әкімінің орынбасары Байжұманов Батыржан мырзамен бірге бүкіл мүдделі органдардың басшылары сол кеденге бардық. Біздің енді шекарада 6 кедендік бақылау бекеттері бар. Сол бекеттерде санитарлық карантиндік пункттар бар. Иә. Және пункттерде эпидемиолог дәрігерлер бар. Оның үшеуі ана мемлекеттік кірістер департаментіне жатады, үшеуі транспорттық департаментіне соған жатады. Енді ол кісілерге көмек керек болып, біздің облыстық қызметкерлерді, осы жердегі санитарлық дәрігерлерді, эпидемиологтарға сонда көмекке жібердік. Енді ол кісілердің жұмысы қандай? Келген жолаушыларды, басқа жаяу келген кісілерді біріншіден жағдайын көріп, денсаулық жағдайын және алыстан жәнегі дене қызуын өлшейді. Дистанционный термометрия дейді, ара қашықтан өлшейді, оны қолмен ұстау да бар, стационарлық түрлері де бар. Сол бойынша әгілердің егер де дене қызуы қалыпты жағдайдан көп болса, әгі кісілерді оқшаулатып, сол жердегі үш аудан бар, және Панфилов, Уйбур аудан, Алакөл аудан, сол жерлерге дайындалған провизорлық госпиталға апарып жатады. Ал енді ауырған госпитальдарымыз бар, иә? Иә, ауырғандарды инфекциялық стационарға апарады. Ауру белгілері жоқтарды, сол Қытайдан келген азаматтарын бәрібір оқшауланып 14 күнге біз сол жердегі провизорный госпиталға апарып жатқызамыз.
Осы жағын кейбір біздің азаматтарымыз түсінбей жатқан сияқты. Және де мынау бұқаралық ақпарат құралдарында қазір мысалға Алматыда 450-ге жуық адам карантинде жатыр деп жазып жатыр. Ал енді осының ара жігін ажыратып берсеңіз, ол көпшілік біздің тұрғындар ойлайды, ол карантинде жатса, демек оның бойынан бір аурудың белгілері байқалды деп. Солай ма, жоқ әлде ол тек бір алдын алу шарасы ма? Соны оны айту үшін мен жаңағы мемлекетіміздің бас санитарлық дәрігерінің қаулысына тоқтала кетейін. Ондай болса, осы коронавирус инфекциясын алдын алу шарасы бойынша жасалған қаулы 9-шы наурызда шығарылған. Сол қаулыға сәйкес коронавирусқа қолайсыз деген мемлекеттер бар. Ол 4 мемлекет: Қытай, İran, Оңтүстік Корея және Италия. 2-3 күн болды сонда қосылды. Бұл елдерде коронавирустың жағдайы өршуі өте көп. Сондықтан бірінші А категориясына олар жатады. Бұл елдерден келген азаматтар ауру белгісі болсын, болмасын 14 күнге медициналық ұйымдарда карантинге жатқызылады. 14 күн дегеніміз мына инкубация уақыты, осы уақытында әгі жерде медициналық бақылауда болады. Күніне 2 рет дене қызуын қарайды. Медициналық қызметкер басқа жағдайларын жасайды. Егер де осы кезде ауру белгілері болмаса, сонан кейін үйлеріне шығарып, тағы да 10 күн ол жай телефонмен шалып, әгі жағдайларын біліп отырады. Оларға сол жерде инструктаж өткізеді. Егер ондай ауру белгісі болса, өздері жаңағы жедел жәрдем шақырып қайтадан келеді. Осындай деген. Одан басқа сразу айта кететін жағдай, бірінші Б категория деген бар. Осы бірінші Б категория тоже қолайсыз мемлекеттер, ол жаңағы Еуропаның алдыңғы дамыған мемлекеттері: Франция, Германия және Испания. Бұл елден келген жолаушылар домашний карантин дейді, үйде үй жағдайы карантин. Енді олар ауру белгісі болмаса да үй жағдайында болады. Үй жағдайы карантин дегеніміз неше? Ол әгі үйді бөлек бөлмесі болу керек, есігі жабылып, терезесі ашылып, желдетіп тұру керек оны. Жәнегі зарасыздандыру, дезинфекциялық өңдеу жасап тұру керек. Жәнегі үйді 5 жастан төмен балалар болмау керек. 65 жастан жоғары жасы үлкен қариялар болмау керек. Және иммунитет нашар, хроникалық аурулары бар, сондай кісілер болмау керек. Өйткені оларға жұғып кету қаупі бар. Және одан басқа жеке бас гигиенасы сақталу керек. Өздеріңіз орамал болсын, жаңа шөпкі болсын, басқасы болсын. Және дәретханаға барғанда өзінен кейін жәнегі зарарсыздандыру жұмыстары жасалып тұру керек. Егер ондай жағдай жасалатын мүмкіндік болмаса, әлгі кісі медициналық ұйымға барып оқшауланады. Аз уақытта ғана үйінен шығуға болады. Жәнегі масканы киіп, бетпердені киіп, сондай ғана шаруамен болады. Нақтырақ осы облыстық денсаулық сақтау басқармасынан келіп отырған маманымыз Бекзат Жорабек қызына берсек бұл мәселеге байланысты. Қазір енді Қайрат Мырзаның айтып отырғаны ауқымды нәрселер ғой, көбінде көп. Мынау шекарадағы жағдай, республикадағы жағдай, сыртпен қарым-қатынаста жалпы біздің азаматтарымыз өзін қалай ұстау керек деген. Ал біз мынау қазір әрбір мынау адамды халық көп шоғырланған жерлерде қандай алдын алу шараларын өткізіп жатырмыз? Бүкіл республика барлық ел дайындалып отыр. Сондықтан бұл барлығымыз, бұл бір ғана медицина қызметкерлерінің міндеті емес, ол барлық азаматтардың міндеті деп ойлаймыз, өз-өздерін қорғау. Біріншіден жаңа Қайрат Қажыманұлы айтып кетті ғой, барлық қорғаныс шараларын. Енді облысымызда да көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол біздің ғана медицина мамандарының ғана емес, бүкіл ведомствоаралық комиссия отырыстары болып жатыр. Облыс деңгейінде, облыс акиматы деңгейінде осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Аптасына бір рет штаб өткізіліп жатыр. Енді ол барлық мекемелерде қазіргі таңда осы вирустың алдын алу, болдырмау,
несі қорғаныс жұмыстары бойынша біз оқыту семинарларын өткізіп жатырмыз. Сонымен қатар барлық мессенджерлерде сондай нелер таратылып жатыр. Қазір әлеуметтік желілер арқылы мектептерде де болсын, оқу студенттер арасында да болсын, осындай қалай қорғану керек, өз-өздерін қалай аурудан сақтану керек, иммунитеттің төмендігін жоғары көтеру жұмыстары барлығы бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда енді облысымыздың барлық медицина мекемелерінен барлық қазір облыс бойынша 4000-нан аса дәрігер, 14000-нан аса медицина орта бол медицина қызметкерлері жұмыс істейді. Осы мамандардың барлығы осы коронавирус ауруын алдын алу, таралу жолдары, қорғаныш жолдары, емдеу жолдары бойынша оқу семинарлар өткізілді барлығы. Осы мамандар енді жергілікті не бойынша, ведомствоаралық мекемелер бойынша оқыту семинарларын өткізіп жатыр. Қазіргі таңда енді міне бүгіннен бастап министрымыз жариялады ғой, мектептерде балалар көп шоғырланатын, адамдар көп шоғырланатын жерлерде енді оқуды тоқтатамыз. Жаңағындай кинотеатрлар бізде енді көп баратын, жастардың баратын жері кинотеатрлар ғой. Ол жерлерде жұмысты азайтуға не беріліп жатыр. Тапсырма беріліп жатыр. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Енді өзіміздің медицина саласы бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр деп айтсаңыз, мысалы, мамандарымыз оқытылды, үйрету несінен өтті, тренировочный обучение, жаттығуларынан барлығы өтті, барлық мамандар нұсқаулықпен танысты қазіргі таңда. Бірнеше рет семинар сабақтар өткізіліп жатыр, қорғаныс нелері, құралдары және дәрілік заттарымыз күнделікті тексеріліп отырады бізде. Мысалы, қаншауы қолданылды, қаншауы неғылды, бүгінгі күні қажетті көлемде барлық медицина мекемелері қамтамасыз етіліп отыр. Сонымен қатар төсек орындар дайындалды. Мысалы, алдын алу шарасы ол енді бүгінгі күнде болып қалған жағдайда, мысалы, осынша бізде мысалы 3000-ға жуық төсек орын дайын. Мектепте, мекемелерде ол алгоритм бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Біз мысалы санитарлық-эпидемиологиялық мекеменің қызметкерлері және медицина қызметкерлері алгоритм бойынша мысалы жағы бөліп әрлігі инфекциялық төсек орын қанша төсек бар, провизорлық қанша адам мысалы ауырып қалған жағдайда осынша төсек дайындаламыз, контактте болған адамдар үшін қанша төсек деген, оның бәрі есептеліп дайын тұр қазіргі таңда. Мамандарыңыз жеткілікті ме? Мамандарымыз оқытылып жеткілікті. Дәл бүгінгі жағдайда мысалы мамандарымыз жеткілікті. Ал енді сол сырқатты кез келгеніміз біз қалай анықтаймыз? Қазір ол мына күн біресе жылып, біресе суып тұрған уақытта біз жөтеліп те жатырмыз, түшкіріп те жатырмыз, қызуымыз да көтеріліп жатыр, бірақ енді ол екен деп ешкім ойламайды ғой. Біз енді ол кәдімгі тұмау шығар деп жүре беруімізде ықтимал. Соны енді белгілерін қалай анықтауымыз керек, білуіміз керек, сосын міндетті түрде осыған күдік бар-ау деген кезде дәрігерге қай уақытта баруымыз керек. Бұның белгілері біз тұмауды бәріміз білеміз, тұмау ауруының. Ең бірінші белгісі бұның тұмау ауруының белгісі тұмаудың. Дене қызуының көтерілуі, жөтелдің пайда болуы, одан кейін барып демалудың, демалыс тыныс органдарының демалысының қиындауы. Сонымен ең негізгі белгілері осы, өйткені бұл жаңа айттық қой, бұл аурудың өз негізгі таралу жолы ауа арқылы, ауа тамшысы арқылы таралады деп. Ауа арқылы таралғандықтан ең бірінші бұл аурудың қоздырғышы біздің ауыз қуысына, одан кейін мұрын қуысына түседі ғой. Сондықтан біздің ең бірінші сақталу, жаңағы эпитанамнезін жинадық, белгілерін көрдік, айттық, білдік. Содан кейін бізге ең бірінші үйрететініміз бұл кісі қай кісі болсын, қай адам болсын, осы ауруға өзін бір белгісі көретін болса, немесе сол ауырған жерлерде болдым, кісі ауырған жерлерде десе, ол ауызды шайу, ауыз қуысын, мұрын қуысын шайу, содан кейін қайта-қайта су ішіп тұру. Бұл неге? Бізге сол қоздырғыш түссе, жаңағы вирус түседі ме екен, бактерия түседі ме екен, енді қазіргі айтып отырғанымыз вирус қой, сол вирус біздің ауыз қуысымызда қалмай асқазанға қарай тез өтіп кетсе, ол біздің аурудың ары қарай ауырмауына, жаңа науқастың и таралмауына ең бірінші себеп. Өйткені бұл вирус жаңа асқазанға түссе, біздің асқазандағы қышқыл
bu virüste joyuğa küşü bar. Bu en birisi bizim endi saqtanu yolumuzda olsa, ya jay adamların bilüü, osını bilgen jün. Odan kiyin ikinci jaña men aytıp jatırmız, jeke bastın gigiyenası deb, jeke bastın tazalığı, üydün tazalığı, sizdin oturgan yeriñizdin tazalığı, bu endi biz bu juqpal aurulardın qayqaysına bolsın, en birisi bizim qağidamız. Her adam özünün jeke basının tazalığını saqtau kerek. Onun içinde jañağı kolumuzdı juu, sabındap juu, ağzımızdı şayu, mırnımızdı şayu. Onun ar jağında biz aytıp jatırmız, bizim sanitarlık epidemiolojik erijelerimizde negizinde kir sabınının paydası burunda keltirilgen edi, kazirde kir sabının paydası hali joğalgan jok. Biz kir sabınmen neğirlim kolumuzdı jaqsılap juatın bolsak, birinciden, ekinciden kir sabınının suyuqtarımen мұрнымызды шаятын болсақ, үшіншіден жаңағы тағы да осындай бір қағида бар. Бет орамалдарымызды сулап, кір сабынды жағып, сонымен күніне 10-15 минуттен үш рет соны іскейтін болсақ, іскеп отсақ, бұл да бір тәсілі жаңағы аурудың ары қарай адамның ауырмауына көмектесетін. Ары қарай асқынбауына, аурудың жұқпауына, оған жол бермеуіне осы бір тағы көп тәсілдердің бірі. Одан кейін біз айтып жатамыз, жаңағы сіз енді жолда жүріп жатсыз, көп кісілердің ішінде болып жатсыз. Сол кездерде бетперде кию деп айтып отырмыз. Енді ол да бір жақсы тәсіл бетперде кию. Негізінде біз ауада жүрген кезде бетперде кимесек те болады. Ал жаңа көп халық көп жиналған жерлерде бетперде кию. Өйткені мына коронавирус вирустың өзі ауада 30 минутқа дейін сақталады. Ауада өзінің тіршілігін сақтайды 30 минутқа дейін. Сосын арақатынас 4 метрге дейін. 2 метр 4 метрге дейін біздің сол ауру бар жерде болсаңыз, жуу жол жуу ол енді ең негізгі бірінші несі жуат деген белгісі. Одан кейін біз енді жаңа сіз айтып жатсыз ғой, жаңағыдай белгілерді көретін болсақ, бірден медициналық ұйымға жүгіну керек. Жедел жәрдем шақырасыз ба, әлде өзіңіздің учаскелік дәрігеріңізге барасыз ба? Көне біз өзімізге өзіміз ем жасамауымыз керек. Дұрыс айтасыз. Мынау бұқаралық ақпарат құралдары, бүкіл мынау әлемдік басылымдар болсын, телеарналар болсын, бірден осындай ақпарат таратып жатады. Қажеке, сізде енді біраз журналист ретінде осы тақырыпқа бір үңіліп көрген шығарсыз. Не түйіп отырсыз? Біз бұдан сақтануымыз керек. Ал енді осы вирустан сақтарудың қазір енді біз тек ақпаратта осын айтамыз. Бүгін пәленбай мемлекетке жетіпті. Пәленбай адам өліпті, пәленбай адам жоғалыпты, анау бүйтіпті, мынау бүйтіпті. Бірақ біз бүгінгі күнде не істеуіміз керек? Бізде екі түрлі жауапкершілік бар. Біреу мемлекеттің жауапкершілігі, біреу жеке тұлғаның жауапкершілігі. Мемлекеттің жауапкершілігі расында сақтық шараларын жасау. Сақтық шаралары жасалып жатыр. Бірақ бұл жерде біз бір нәрсені істеуіміз керек. Біз осыған дейін 2 ай бойы бұны мен медицинасы дамыған, экономикасы да өрлеген Қытай күресіп жатыр. Италия күресіп жатыр. Еуропа күресіп жатыр. Жапония күресіп, Корея күресіп жатыр. Біз солардың күрес тәсілін меңгеруіміз керек. Сіз өте дұрыс айттыңыз. Тектен текке пандемия деп жарияланған жоқ. Сондықтан біз үкімет те, мемлекет, әрбір адам азамат дайын болу керек. Сол үшін міне бүгіннен бастап, бүгін міне орталық коммуникацияда жаңа жауап берді біздің үкімет басшылары, вице-премьер, министрлер. Балалардың каникулы бір жұма ерте басталады. Бұрын 21-нен наурыздан болу керек еді. Қазір 16-шы наурыздан бастап каникулға шығады балалар. Ол дегеніңіз сол әгі үйлерінде болсын деген сол сақтық шаралары. Теперь жаңағы театр, кинотеатрда кино, концерттер болмайды. Наурыз туралы тоже білесіздер. Анада ондай көпшілік, анандай мәдени шаралар, спорттық шаралардың бәрі 13 марттан бастап, ертеңнен бастап тоқтатылады. Жаңағы термометрия деп тұрсыз. Біз осында керек болса, ол да болады. Оған байланысты жаңағы Қытайдың, басқа мемлекеттің, әсіресе мына Қытайдың мына коронавируспен күрескен жақсы тәсілдерін біз тоже алып жатырмыз. Соған байланысты алгоритм бар. Алгоритмда бұ деген жоспар бар, сценарий. Сол жоспар бойынша жұмыс істеледі. Сол кезде жаңағы жердің бәрі тоқтатылады. Тек қана мысалы үшін жаңағы
tamak satılatın, başka satılatın dükkendir gana cumhuriyet kalgan bir tiyalar yürüdü. Yani cennete minister abrazavani aittı o neydi? Aitmagambet. Aitmagambet. Eğer cennete жағдай ұшығып бар жатса, ара қашықтық оқу бастады, дистанционды обучение. Ол да сол сақтықтардың бірі. Сол секілді жұмыстар бар, оған түгел істеліп жатыр. Жәнегі бүкіл облыс әкімінің бұйрығы бойынша бүкіл аудандарда қазір тамақтың қорын жинап жатыр. 19 тамақ түрі бойынша қор бар, жарты жылдық жәнегі тамақтың қоры бар. Азық-түліктің. Керек болса жәнегі неше түрлі госпитальдардың бәрі дайын тұр, керек болса палатканың бәрі құрылады. Бір де бір кісі әгі үкіметтің назарынсыз қалмайды. Медицина жәнегі студенттердің бәрі дайын отыр керек болса. Зейнетте отырған дәрігерлердің даже тізімін жинап отырмыз. Оның бәрі біздерде план бойынша жұмыс жүргізіліп отыр. Қазіргі таңда оның бәрін халықты шулатып керек жоқ деп ойлаймыз. Ауру тіркелген жағдайда ол план бойынша жұмыс жүргізіледі. Ең бірінші сол әгі паника, ана толқу болмау керек. Өздеріңіз білесі, ол ондай кезде әгі дұрыс жағдай өткен. Расында қазір енді мынау әлеуметтік желі дегенде қиын болды. Жалпы мынау әлеуметтік желі деген бір жағынан жақсы, бір жағынан бірден әгі расталмаған ақпараттың тарап кетуіне бір кері әсерін тигізіп жатыр да. Сондай мәселе бойынша біздің өткенде мына Панфилов аудандағы шекарамызды, Қарғосты ойбай, қазір саудагерлер ары-бері еркін өтіп жатыр екен. Шекара жабылмапты. Әрине ол келе қалатына Қытайдан деген алып қашпа әңгіме кетіп жатыр. Соны бізден тағы да нақтылап алу үшін хабарымызға Ғабит Жаңабергенұлын шақырып едік. Осы облыстық мемлекеттік кірістер департаменті кедендік бақылау бөлімінің басшысы. Қазір жағдай қалай шекарада? Жаңа Қайрат мырза айтты ғой, енді бұл кісі эпидемиолог болғаннан кейін ар жағында кішкене несін жаңағы ақпаратын өзіңіз сияқты нақтырақ айтып бере алмады өзіңіз. Иә, бүгінгі таңда жалпы шекарада жағдай тұрақты. Жаңа сіз айтып өттіңіз, халық көтеріліп, ондай көтеріліс, әлеуметтік көтерілістер ешқандай қазір болып жатқан жоқ. 6 шекара бар деп оны білесіздер. Оның ішінде 2-і теміржол көлігімен өтетін шекара, қалған 4-і автокөлікпен. Халықаралық ынтымақтастық бойынша МЦПС бүгінгі таңда ол жабық, облыс әкімінің бұйрығымен бүгін жабылып тұр. Бірақ қалған кеден бекеттері бойынша жалпы бүгінгі таңда жергілікті басқару органдарымен және облыс әкімдігінің бірігіп атқарылып отқан жұмыстар бойынша ол жерде барлық автокөліктер бойынша және де жалпы бизнес ортаның белсенділігінің жоқтығының себебінен автокөлік мысалы қалжат өткізу пунктінде осы коронавирус індеті басталғаннан бері бірде бір машина өткен емес. Тек жаңағы нұржолы кеден бекетінен алдыңғы жаңағы шаған мерекесі Қытайдың мерекесіне дейін кірген автокөліктер қазір солар ғана шығып жатыр. Ол демек жаңағы әріптесіміз айтып кетті ғой, өзіміздің азаматтарымыз сол жақта, жаңағы жүргізушілеріміз өзіміздің Қазақстанның Қытай азаматтары, оларды қайту керек. Иә, олар қайтып кіріп жатыр, олар бойынша көліктер қайтып сол кіріп жатыр. Бірақ жалпы ол жаққа жаңағы бизнес тарапынан автокөліктер кіріп жатыр деген нәрсе, ондай белсенділік бизнес тарапынан ондай бақыланбайды. Демек енді мына кеден саласы жалпы негізі өткізілетін адамдарға емес, өткізілетін тауарларға бақылауды жүзеге асырамыз ғой негізі. Сондықтан бүгінгі таңда жаңағы ауыл шаруашылық министрлігі тарапынан бұйрық шыққан болатын, ол жаңағы дәнді дақылдар мен цитрус дақылдарын әкелу бойынша тыйым салу. Сол дақылдар үшін қазір тыйым салынып отыр бүгінгі таңда негізі. Бірақ жалпы белсенділік бүгінгі таңда автокөліктердің өтуі бойынша ешқандай жоқ. Бірақ бір айтып кететін жағдай, ол автокөліктер кірген жағдайда да, мысалға, ол Қытайдың ол тауарларды алып шығу үшін Қытайдың территориясының жалпы ортасының ішіне кірмейді. Олар Қытайдың шекаралас орналасқан қоймалары бар. Сол қоймалардан тиеп, олар алып кетеді.
Бул жерде де жаңагы кытайлык азаматтар менен жаңагы уже кытайлык жиге тулгалар жыйналатын ортада алар болмайды. Бул жерде коймадан кирип, көлүктөрүнө тиеп кайтып чыгарат негизи. Одан кийинки айтып кететин нерсе жаңагы шекарадагы багана Кайрат мырза айтып кетти го, курулгулар боюнча индеттин алдын алууга багытталган тийиштүү кедендик бақылаудың жаңағы техникалық құралдары бойынша бүгін барлық кеден бекеттерінде жаңағы дене қызымын өлшейтін құралдары стационарлығы да және пирометр дейміз, қолма-қол ұстап жаңағы өлшейтін приборлардың барлығы жеткілікті, барлығы орнатылған. Сондықтан енді жалпы ынтымақтастық орталық қой, МЦПС, Харгос ынтымақтастық орталық негізгі жаңағы жеке тұлғалардың көп өтетін жері. Бірақ ол бүгінгі таңда сонымен бірге, ол жабылғанмен бірге, қазір бүгінгі таңда ол жерде жаңағы қайта өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр оның ішінде. Демек жаңағы азаматтар өтетін терминалдардың ішінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жөндеу жұмыстары әлі жүргізіледі, бірақ облыс әкімінің тарапынан бұның барлығы бақылауда алынып отыр. Сондықтан ешқандай жаңағыдай әлеуметтік жағдай бойынша, әлеуметтік жағдай бойынша барлығы тұрақты түрде жұмыс жасап жатыр. Кедендік шекаралардан мысалға бұл бизнес тарапынан сондай жаңа белсенділік ешқандай жоқ. Енді сонда жаңа тұра кетейін жаңағы жүк тасымаушылар бәрі бақылауда. Біздің ғана бақылауда емес, полицияның бақылауында. Тәулік бойынша. Олар келе салысымен жаңа өздеріңіз айтқандай 14 күндік карантинге жатады. Жоқ, жоқ, олар жатылмайды. Өйткені ол Қытайдың шекарасына өтпейді, ана СВХ дейді, сол складтан барады да алады. Сол жерге кіргенде ол терезесін ашпайды. Қытайдың полициясы оны қарап тұрады. Егер терезесін ашып, есігін ашса, ол үшін штраф төлейді, айыппұл салады. Бері қарай шықты, әлгі дистанционды термометрия жасайды. Соң кейін біздің жаңағы мамандар, дезинфекторлар бүкіл машинды дезинфекциялық өңдеуден өткізеді, кабинаның ішінде. Соң кейін сол жерде мына біздің жүк тасымаушылар сол Пинжим, сол Панфилов аудандарында тұрады көбі. И олар медициналық бақылауда болады. Сондықтан әгі сырттан вирус әкелу қаупі жоқ. Ол ана машинистерге байланысты тұр. Өйткені біздің енді мына өндірістеріміз құрал сайманды көбі сол Қытайдан әкеледі, иә? Және пойыздармен әкеледі, ана Алашан көбіден біздің достыққа әкеледі. Ол жерде олардың ана тар өлшемді узкоколейный дейді темір жол. Соны біздің ширококолейныйға ауыстырады. Олар да машинадан, вагоннан шықпайды, сол жерде термометрия жасалады, полиция қарап тұрады, кран мен тележкаларды, арбаларды ауыстырады да, соны қайтан кетеді. Ол жақта да әгі вирус әкелу қаупі жоқ. Жәнегі міне бетперде азғанақ болып қалды деп жатырмыз ғой. Соның бетперденің шикізаты бәрі сол Қытайдан әкеледі. Бүгін 60 шақты машина сол жерде тұр, солар міне әкеледі, содан кейін әгі маска жасау ары қарай басталады. Сондықтан әгі ол жағында... Бетперде демекші қазір қалай, жеткілікті ме өзі? Енді мынау соңғы кезде халық мына жәнегі тек айтып тұрған жоқ, толқып, мазасызданып көп әгі сатып алғандықтан мына әсіресе мына қалаларда маска бітіп қалды. Аудандарда бар, міне бүгінгі біз мониторинг жасап отырмыз, 1000 шақты бар бүгінгі. Ал енді міне қазір әгі жеті, біздің республикада жеті өндіріс бар, соның үші біреу біздің облыста да бар, және өндіріп жатыр. Олар өндіру қабілеттерін одан да көбейтіп жатыр. Оны қазір біздің министерство сатып алып, жәнегі құқық қорғау органдарына беріп жатыр, міне таможняға да жуықта беріп. Енді Қайрат мырза, ол шынымен кейде өткен бастапқы кезде шынымен бұл бетперде деген бір қатты дүние болды, табылмай жатты. Әлде кейбір мысалға дәріханалардан сұрасаң болмай қалу ықтимал. Өйткені ол бір ғана мысалға есептесек, бір бетперде қанша сағатқа шыдайды, қанша сағатқа жарамды шыдайды дегенде. Бір рет қолданылатын бетперде үш қабатты олар. Ол 2-3 сағатқа. Жақсы, 2-3 сағат. 2-3 сағаттан кейін оны алып, зарасызданып нету керек. Енді қараңыз, бұлай арифметикаға салайықшы Қайрат мырза. Облысымызда 2 миллион халық тұрады. Енді әр адам күніне, енді ең кем дегенде бір 3 бетперде қолданғанда, күніне біздің облысымызға
kança bitirdi gerek. Ya onda istatistika esepteuge kerek jok. Jok, endi men aytayın degenim. Ya, ya. Mindet türde sol darihanadan alu kerek pe sol betperdeni? Başkaşa yolu jok pu onun? Onda jol bar. Birinciden ayta ketek, janegi betperde aşık havada betperge kerek jok. Kereki de jok. Kerek jok. Ol ana halk köp şoğurlangan jerge barganda gana tak. Köp şoğurlanganı mümkündügünçe tagıwga bolat. Endi köp şoğurgan jerde künü boyu jürmeysiz go. Budan bulay onda jerde jaña aytıp jatırmız. Konsertin ba, Nawruzın ba, bär toqtatılat. Onda jerge barıp da kelim jok. Üyde oturasız, üyde maske kiyip kelim jok. Özüñiz aytpaqçı, burun ağa keñes dävrinde boldı go. Marlı deñiz. 4 marlı. 4 qabatlı marlı. 4 qabatlı, 8 qabatlı. Sonu qazı bizdiñ kolejimiz. Onu juup qayta paydalanuwga bolat sosun, e? Jäneki internatlarda medika sosialni tigip jatır. Hazır. Bizde öndürüste bar. Kebir öndürüster çıkarıp jatır Şimkentte sonu. Onu juup qaytadan paydalanuwga. Al jañağı misalğa qarap tursañız ol. Mınaw qarajat jağınan da şığın go, e? Bir ret qoldanasız da tastaysız boldı. Al jañağı özimizdiñ bayağı atalarımızdıñ ädisimen Merliden jaqsılap turup 4 qavatta qalawınşa 10 qavat qılasın ba? Tiktağı sonu juup qaytadan paydalanuwga bolat. Solay emes pe? Bul da bir razmerin saqtap qanşa nege bolat eken. Bulay gana jasawğa bolmaydı goy. Sizdiñ murnuñızdı tıñıs organıñızdı jabu kerek goy. Onda özüniñ nesi bar? Sonmen qatarına betperde demekşi aytıp öteyin. Bizde mına şekarada Энди тажаң айттым го, товарларга бақылауды жүзеге асырамыз деп. Сол кезде мына біздің кеден бекеттерінде сол бетпердені заңсыз шығару фактілері анықталғанда болатын. Оларды жаңа қазір біз ұстап, осы кеден қызметкерлері тиісті әкімшілік жазаға тартылып, жаңа бетперделерді тәркілеу бойынша жұмыстар жүргізіп жатырық. Кейін мемлекетке ұсынылатын болады жалпы. Сотқа беріліп, сот тарапынан өткені ол жаңағы жалпы әкімшілік жауапқа тартудың бабы жаңағы мемлекет пайдасына беру нормасын қарастырып отыр. Сондықтан біз сол норманы қолданып сондай жұмыстар атқарып жатырмыз. Енді бір сұрақ бар еді қойған ғой мына Максе. Жаңа біз айтып жатырмыз ғой, тауарларды шығарып жатыр да. Жаңағы СПК складтан алады, бізге әкеледі. Сол тауарлардың, сол тауарлар келетін бір енді сол Қытайдың азаматтары беріп жатыр ғой бізге. Әкеп складқа қойып жатыр, біз әкетіп жатырмыз. Мына біздің коронавирустың жаңа айттым, ауада 30 минут. Ал ол жаңағы тамшымен, ауа тамшысымен жұғады, еш қарым-қатынаста болғанда. Сіз түшкірсеңіз, жөтелсеңіз, мынаған түсті, жаңағы қолыңдағы табарыңа түсті біздің жаңа тамшылар. Ол жерде ол 30 минут емес, бірнеше күнге дейін сақталуы мүмкін өзінің тіршілігін. Сонда біздің тауарлар қалай, бізге тауарларды Қытайдың мамандары кім салып жатыр? Ол тауарлар бізге келіп жатыр ғой. Ya ol kayıt baklanıp jatır degen mesele. Sonun baklawı, bal jatkan tavarlardı biz kalay baklap atırmız. Endi sol kamazga tiyip akeldik de magazinga koyduk. Ya ol jañağı misalga sol awrudun bakteriyası deymiz be virusu. Virusu, virusu. Qozırgışı. Ol suraqqa men jawab berin edi. Qozırgışı. Endi birinci ret birinciden özleriniz bilesizdir jañağı virus 37 dene temperaturasında jaylı sanaydı özün. Jañağı тіршілік етеді. Ауада жарты сағаттан енді мына қағаз басқа да 3 күнге дейін ғана екен. Енді жаңағы тауарлар бізде Қытайдан шыққанда өңдеуден өтеді. Жаңағы одақтың несі бар, сол бойынша шешімі бар. Сол бойынша ол жақта тексеріледі. Қытайдың заңы өте қиын. Біз жақта тексеріледі. Ол үшін контракты болып ана жерде СМХ-да тұрады. Келгенше бір 10 шақты фитосанитарлық арасында осындай сұрақтар бар мен қойып отырған. Соны айтуымыз керек біз. Мүмкіндік жоқ ол жақтан әкелетін. Және бізге келгенде жаңағы міндетті түрде жаңағы фитосанитарлық сертификат болуы тиіс. Соны құзырлы органдар мысалы шекарада тек кеден саласы ғана емес қой, ол жерде жаңағы шекара қызметі бар, фитосанитарлық, санэпидемиологиялық надзорлар, қызметкерлер бар. Барлығы өз тарапынан бақылауды жүзеге асырып отқаннан кейін бұның бар түсінігі жұмыс істеп жатыр. Және дезинфекторлар, екі дезинфектор отряд бар. Противоэпизод отряд и біздің сендер экспертизин дезинфекторлар. Түгел ақ жер жұмыс жасайды. Дез бар жерден өтеді. 30-40 сантиметр баллоны машинаның соның үстінен өтіп өтеді. Оның кейін сырты іші бәрі. Енді бұл жерде бір нәрсе айта кету керек. Мына бізде енді әзір Қазақстанда неге жоқ болып жатыр дегенде енді осы кедендік бақылау қызметі бізде ерте басталды. Мысалы, Еуропа неге кеш қалды? Өйткені біз қорқасыз Қытай.
Енді ұшақпен келетіндер өте аз болды. Бізде Қытайда бастана салған кезде біз дере осы кеденің жұмысты қолға алдық. Еуропаға жан жақтан келеді. Мысалы, Еуропаға ұшу үшін Қазақстаннан сен не Мәскеуге, не Киевке, одан Еуропа. Олар Қытайдан ұшып баскелер арқылы кіргендер кезінде сезе алмай қалды. Содан кейін барып өздері кетіп қалды. Ал енді бізде расында ол енді жаңегіндей термиштей беретін болса, кедеден кіретін зат ана емес пе, түшкіріп тастаған емес пе, түкіріп тастаған емес пе, ол кеп бізге оның бәрі мүмкін бақылауда отыр ғой. Оның бәрін бізім жерде күмәндана беретін болсақ, күмән сұрақ туылатын болса, мен әзі сізге де қоямын неше түрін. Мен сізге де қоямын неше түрін. Мен сізге де қоямын неше түрін. Сонда жаңа айтқанымыз осы. Біз қазір бағана мемлекет жауапкершілігін алу керек. Жеке тұлға өз жауапкершілігін алу керек. Біз мемлекетке сенуіміз керек. Мінекей енді кеше ғана сол Қытайда оқып жатқан студент қарындасымыз Мадина Мақсұтқызы да қазір мына студиямызға келіп отыр. Сол жағдайды білейікші. Сол қай қалада оқыдың, Мадина? Бейжің қаласында. Бейжің қаласында оқыдым. Қай уақытта қайтып келдің? Мен осы қаңтардың 31 күні кешкі сағат 11-де ұшақтан түстім. Аха. Ол жақта ол кезде тыныш па еді? Жоқ, негізінде бұл ауру Қытай мемлекетінде октябр мен осы қараша айында басталған негізінде Ухан қаласында. Иә, 2019 жыл. Бірақ оны жылы түрде жапты Қытай мемлекет, өйткені ұшықтырмас үшін. Сол аралықта бұлар вирусқа қарсы дәрілер, неше түрлі нелер іздей бастады, бірақ ол ұшығып кетті, халықтан жасыра алмады. Осы мен болған кезде осы қаңтар айында ең ұшықты, көп адамға жұқты. Бәріміз маскамен жүрдік. Арнайы кәдімгі аптекалардағы маскалар емес, номері 95 деген, ол бір айға дейін шыдайды уақыты, 95% вирустан қорғайды. Мына жағында арнайы демалатын құрылғысы бар, сондай маскамен жүрдік. Сіз егер көшеге Қытай мемлекетінде маскасы шығатын болсаңыз, сізге қатаң түрде жаза береді, заңды түрде ол жақта. Ал барлық жерге кірген кезде, мысалы, тамақ ішуге, ресторан, кафе, не болмасын, супермаркет, жатақханаға оралған кезде бүткіл жерде охраналар тұрады, арнайы киімменен температураңызды өлшейді, кіммен байланыстың, қайда болдың, бәрін жауапқа тартады, сұрайды, сұхбақтасады сіздермен, сосын барып жібереді. Сосын Қытай мемлекетінен дамыған болғандықтан әр жерде бір камера тұрады. Ол камераның артында екі адам қарап отырады. Сіз сол камераға кезекті 2 минуттай қарап отырасыз. Сіздің іш құрылысыңызды, жүрек соғысыңызды, қаныңызды, мөлшеріңізді, давлениеңізді бәрін өлшеп тұратын арнайы аппарат бар. Ана температурадан бөлек. Одан өткеннен кейін сізді жіберуге рұқсаттары бар олардың. Сондай дамыған. Мадина, енді сондай қауіп қатер көбейіп кеткеннен кейін қайтып келдің ғой? Иә, иә. Өйткені бізде жай ғана демалыс сол емес, кәдімгі жаңағы аурудан былайша айтқанда аурудың арасында жүрмейін деп қайтып келдің елге, солай ғой? Иә, өйткені бізде мен бұл жерде оны сұрап отырған себебім, мысалға өткенде сол осы әлемге тарала бастағаннан бастап мына біздің білім және ғылым министрлігі бұйрық шығарды, иә, шетелге баратын студенттердің шығуына рұқсат берілмейді деген. Бірақ соған қарамастан естіп жатырмыз, ел арасында жаңағы бұйрыққа қарамай, әсіресе мына жеке меншік жоғары оқу орындарының студенттері кетіп қалған жағдайлар бар. Сыртта әзірде бізде мына болашақ бағдарламасымен өзге де жаңағы бағдарламаларымен жіберілген 1176 студент жүр дейді сыртта. Одан бөлек те қаншама азаматтарымыз, солардың бәрін біртіндеп елге қайтаруымыз керек деп жатыр. Міне, Мадина қарындасымыз шақырып отырған себебіміз осы экран арқылы көріп отырған замандастарың, құрдастарың болса білсін, қаншалықты қауіпті дүние екенін бұның. Енді, Мадина, сен қаңтар айының аяғында келдің. Тексерілдің бе? Карантинге жаттың ба? Ұшып келген күні бізді сразу залға жібере қойған жоқ. Арнайы медициналықтар нелер келіп,
Samolyotun içinde bir jarım saat, iki saattay tekserdi bärimiz, temperaturadan ölşep. Odan kiyin bärimizge, men uşup kelgen uşaqta jalgız kazak men bolgan joqmun. Jäne de SNG halkaralık Özbekistan, Kırgızstan sonday studenttör boldu. Odan bölek Kıtaylar men uşup kelik, menin janında 2-3 Kıtay otırdı. Arine bir korkunuş boldu. Nejege men de bärimiz tekserdi. Sosun Air Astanalar bäri arnayı kağız dayındap koyğan. 15 günün içinde kimmen suhbattasın, Uhan qalasında boldun ba, kanda jelege barın, solardan telefon nomer, email poştamızın bärin kaldırdık. Odan kiyin bizde жиберді. Ақырындап жібергеннен кейін журналистер бол, тағы да сұрақтардан өттік. 15 күн сосын хабарласты ма сізбен? Жоқ, шын айтайын, хабарласқан жоқ олар. Жайбарақат жібере салып, мен келгеннен кейін осы 31 күні, потом февральдің 1 күні өзім поликлиникаға барып, қанын тексердім, өкпем тексердім, бәрі таза. Жай өзім үшін 15 күн туысқандарыммен кездескен жоқпын, достармен хабарласқан жоқпын, өйткені Қытайдан келді ғой деп бәрінде бір үрей бар. Езегенмен ойбай, Қытайдан келіп жатыр деп бір қорқады ғой. Соған 15 күн үйде өзіме карантин жарияладым. 15 күннен кейін барып, иә. Әр жоқ, дұрыс. Біз күлеміз ғой. Мысалға, міне жауапкершілігі бар азамат. Енді бүгін тағы да бір тәжірибелі дәрігеріміз шақырып отырмыз, Ерасыл Еділханұлы деген. Ереке, сізде бір өзіңіздің ақыл кеңесіңізді айтып берсеңіз осы жұртқа. Бағана айтқандай, бұл өзі вирус топтамасынан болады, коронавирус вирус топтамасы. А деп басталған күннен бастап, және алғашқы контакт науқасқан болған күннен бастап, 14 күн аралығында алғашқы белгілер шығады. Өз клиникалық сипаттамасы, ол және жеті респираторлық вирустар сияқты басталады. Және насморк, тамағым жыбырлау, кашель болып, жаңағы дене қызбасы болып, содан басталады. Ал сіз айтқан жаңағы пневмония немесе бронхит, кейбір деректер бойынша жаңағы бүйрек жетіспеушілігіне де алып кеп соғатын жағдайлар болады. Олар уже кейінгі сатысы, ол уже как асқыну ретінде болып табылады. Егер жаңағы сол асқынғымауға қалай жеткізбеуіміз керек? Енді жаңағы деректер бойынша бұған коронавирусқа нақты бір нелеріміз жоқ, бір ем шара. Қазіргі таңда жаңағы мемлекеттер емдеп жатқандар, олар тек қана симптоматикалық ем шара қолданып жатыр. Ешқандай вакцинация оған жасалынып жатқан жоқ. Тек қана симптоматикалық и патогеникалық ем жасалынып жатыр. Біз емдейміз тек қана симптоматикалық ем. Демек, әлі оған қарсы дәрі-дәрмек ойлап табылған жоқ, ол біз естіп те жатырмыз. Оны жаңағы несін табу үшін бір жылдай оны зерттеу керек, тәжірибеден өткізу керек. Жаңа аң жануарды тәжірибеден өткізу керек дейді, ол бір жылға дейін қаншама нәрсе бар. Сондықтан қазіргі біздің нөмір бірінші міндетіміз, мақсатымыз соны жолатпау ғой. Жеткізбеу. Иә? Енді күлеміз-ау, жаңа қажетті айтып кетті ғой. Біз қазақта өзі иммунитетіміз бар, ет жейміз, сорп жейміз, қойдың құйрық майын асаймыз деп мақтанамыз, сондықтан бізге жоламайды деп тіпті ана бір әзіл роликтерде жасап қойыпты жаңағы. Бірақ күлкі күлкісімен мынау халықтың да бір емшілік нәрселері бар ғой. Мысалға айтып қалынып жатыр, бірақ соны біз әлі де бір салмақты түрде қабылдамай жатырмыз. Мәселен, үйді адыраспанмен аластау, иә, аршамен аластау деген сияқты дүниелер бар. Апамыз шақырып келдік бүгін біз. Оның пайдасы қанша екен, қаншалықты бар екенін, ол жаңағы ресми медицинаның дәрі-дәрмегі өз алдына, мынау халықтық емдомның да пайдасы бар шығар. Мына әлемді шарпыған індет біздің Қазақстанға келу қаупі төніп тұр барлығымызға, сондықтан жаңағы қолымыздан келгенше осы шараларды қолданып жаңағы сақтанайық ағайындар. Мына адыраспан деген шөп дәрілік өсімдіктердің бірі, бұл өте улы шөп. Бұл вирус, бұның қасиеті улы заттарыменен вирусты өлтіреді. Адыраспандың түтінін мен аластау дегенді 21-ші ғасырдың адамы бір ескіліктің нышаны, ырым тыйымдарға жатқызады ғой. Соны енді мына мамандарымыз бір медициналық тұрғыдан кішкене айтып көрерменге түсіндіріп берсе. Енді жаңа бұл сайт жатыр ғой, адыраспан. Иә, бұл біздің ғалымдар, неше түрлі ғалымдарымыз зерттеген, биологтарымыз зерттеген, малдаргерлер бұл адыраспанды, иә, малдаргерлер қолданады, и халық емшілері қолданады бұны. Бұл улы өсімдік негізі. Адыраспан өте улы өсімдік. Кезінде білесіздер, мына
Tarihta osıdan 2000 yıl burun paylana bastağan bunu. Tarihta var. Mına Mongoldar, sonun kiyin bir ulut azattık küres soğus bolgan kezlerde osını uur retinde paylanğan bunu. Sosun bunun farmakologiyalık kasiyetleri, bunun kuramındağı zattar. Jaya bir er şöptün özü kuramında bir zat bar. Adamın ağzasına kömügi tiyetin. Sonu bizim farmakologlar, bizim farmaseptler toru zerttew kerek, zerttelgen de. Bırak mine jañağı jerde aytayın degenim, jañağı bizim tilimizce jañağı tütütü, jañağı alastau degenimiz endi bul kişkene öngdöw dezinfeksiyalık nege de jatuu mümkin. Dezinfeksiyalık öngdöw jürgüzü. Osı awanı, osı otırgan bizdiñ dezinfeksiyalık amal deymiş. Ya, dezinfeksiyalık amalğa da jatuu mümkin. Bırak bir saktandıratın närse, bunu mına bizdiñ künde koldan jürgen tamak salatın tarilkalarımız var mı? Yeah. Soğan stigi bulmaydı. Çünkü bunun uu kalıp mümkün. Kalıp kete. Kalıp kete. Bir koldangan ıdıstı soğan koydu. Ol ıdıstı, ya. Eli ol ıdıstı jaksılap juğu gerek. Nemesi ol ıdıstı arğıray paydalanbau gerek. Sizden aytıp oturganınızda jaksı bir kengese eken. Ol ıdıstında, mısalga, arğıray tağamğa paydalanmağa bolmaydı eken. Kanday auru bolsun, bizden, özümüzden ağzamızda, mına emocionaldık deyimiz koy. Sondayga kirip ketsek agressiya ma tam ol da adamga adamning jañağı kere aser etedi. Kere aser etedi. Immuniteti jañğa küresu nesi tömendeydi ağzanın. Sonuqtan mına bosqa dürlügü degen, bir demege aşulanu degen, nemese waqtında tamaq tağamdanbau degen, waqtında uyqtamau degen onun da äseri köp. Qısqası bir eldin aqparatı sol eldin müdesi üçin jumıs jasaydı. Дұрыс. А бізде қазір енді расында Жетісу телеарнасы болсын, Жетісу газет болсын, бізде де мемлекеттік ақпарат бар ғой. Біздің де мақсатымыз осы мемлекеттің мүддесі үшін жұмыс жасау. Ал мына кісілер де айтып отыр, бұл кісілердің арнайы сайттары бар, арнайы әлеуметтік желілердегі парақшалары бар. Ол жерде де бұл кісілер ресми ақпарат таратады. Бізге керегі сол ашықтық. Біз ашықтықпен жұмыс жасауымыз керек. Мысалы, тағы бір айта кететін нәрсе, мысалы, қазіргі осындай бір жағдайда her adamın denesine sonday bir endi. Misal, jötül bolsun, kızı bolsun, osınday jağday baykalgan kezde, rasında birden barıp, biz därgerge jügünüdi, özümüzge adet etip kalıptastırmız kerek. Sonmen birge, endi memleket kızmet baska osınday salada jumıs jasap jatkan köp adamdır endi, awırıp jasa degen keyde endi, ras jumıstıñ babı baskası bar, osının bärine biz äzir köz qarasımız dürüstauımız kerek. Rasında bol tumar otkan bolsa nemese kızı kötürülgen bolsa, barıp karalsın därgerge. Ертесі келсін. Енді ол бір жағынан қызып жүрсе, бір жағынан ауырып жүрсе, не жұмысы мандымайды, не ортада тағы да неше түрлі көзқарас болсын. Осы туралы көзқарас біз ашық болса, басқа барлық адамдар да мүмкін бұл дүниеден ертең тағы да жоңғарды жеңгендей жеңіп шығамыз. Дұрыс айтасыз, рахмет. Мынау есім Мадивот, өзім жастар орталығынан. Жалпы мына сұрақ туындады сіздерге. Әрқайсымыздың аналы, бауырымыз бар, алшақта Қытай шет мемлекетте оқымаса да өзге қалаларда оқып жатқан қарындастарымыз бар. Осыған байланысты алдын алу шараларына байланысты қалалар арасындағы осы байланыс қаншалықты тоқтап қалуы мүмкін? Мысалы, көп шоғырланған жерлерді сіздер тоқтатып, көптеген шаралар тоқтатып жатсыздар. Соған байланысты, мысалы, плацкарт деген бар, пойыз бар. Одан мысалы 100-ден астам адам отырады бір вагонда. Автобустар бар, анау мысалы 8 сағаттап жүреді, онда 60 адам, 50 адам отырады. Мысалы, осыған байланысты қандай шара қолданасыздар? Тоқтап қалу мүмкін ба? Қала арасындағы қатынас. Мен айтып берейін, және бүгінгі коммуникацияда брифингте Берік Камалиев деген мырза, вице-министр транспорта, соғыс айтты, мына әуе жолы, басқа жол екі есе азайтылды. Және қауіпті аймақтардан тоқтатылды, басқа жерлерден екі есе азайтылды. Енді ол жақтан қалтыруға өзіміздің азаматтарды тоже болмайды. Біреу еліне оралып келе жатыр, біреу басқа жағдаймен, мысалы үшін, солына келгендіктен обязательно оларға карантин болады, домашний изоляция болады, және үйдегі карантин болады, стационарға жатқызылады ауру белгісі болса. Енді оның бәрі ауру емес, ол келе жатқан ауру адамды сол жақтан да шығармайды. Және ол жақта да бекеттер бар, және қарындасымыз айтып отыр ғой, сканерлерден өткізеді. Иә, ол әңгімені естідік. Рас, бізде енді ол вирус келе қойған жоқ, бірақ дегенмен сақтық шаралары жүргізіледі. Енді жаңа айтып кетті ғой, сол министрлердің барлығы айтты. Мына оқушылар 16 наурыздан бастап демалысқа шығады. Студенттер де мысалға қашықтықтан оқытылуы мүмкін. Егер де ондай болып жатса, еліне, жұртына қайтам деп жатса, оған да біз көліктердің барлығын дайындап, сақадай сай етіп қойдық деді. Ал ертең күні
Bizde de karantin jarlayatın bolsa solay bolumuz mümkün. Yeah. Bağan emen aytıp oturganım sol. Sol kezde men ana Almatta bawrum bar, son akelip alım kerek. Men Astanadagın öşürü kelu kerek degen sıyaqtı nerseden biz özümüzdü awlaq ustawımız kerek. Boldu, buyruk solay mı? Biz yeah. soğan bağınımız kerek. Ötkeni biz özümüzdü memleketti baskı adamdardı oylawımız kerek. Kez gelgen nerse ötpeli. Sonduktan osunday bir ötpeli kezeñde barlığımız tüsünüstükpen, jawapkerçilikpen qarawımız kerek barlıq jağdayğa. Olay bolsa xabarımızda ayıqtay, kürmetli körermen, aldağı aptada amandıkpen jolukkanşa sau bolıñızdar.